Қайырлы күн баршаңызға, сіздер мен Динара. Бүгін туылған күнге арналған осындай өте жұмсақ, нәзік, әдемі торттың рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл торттың аты «Молочная девочка». Ең алдымен құрғақ ыдысымызға 6 жұмыртқа, шым-шым тұзымызды салып, көпіргенше жақсылап араластырып аламын. Жақсылап көпіргеннен кейін барып, үстіне 550 грамм сгущенкамызды салып, жақсылап араластырып аламын. Бөлек ыдысымызға електен өткізілген 400 грамм ұнға 1,5 шай қасық разрыхлитель салып, араластырып, осылайынан 2 бөле салып отырып, жақсылап араластырып аламыз. Тестамыз дайын болды. Қоюлығы осындай. Енді осы тестамызды пергаментке құйып, пісіріп алатын боламын. Алдын ала пергаментке 22 диаметрлі етіп сызып, кішкене май жағы жібердім. Еткені, мұна тестаның құрамында май болмағандықтан кей жағдайларда жабысып қалып жатады. Осылай, тегістеп алып, қызып тұрған 180 градус пеште, қызарғанша осылайынан пісіріп аламын. Барлығын осылайынан пісіріп алғаннан кейін 22 диаметрді өлшеп алып осылайынан бір келкі етіп түзілеп алдым. Артық жерлерін алып тастап, себебі тортымыз бір келкі әдемі шығу үшін. Енді арасына крем дайындаймыз. Оған творожный сыр, қант, екеуін жақсылап бір келкі масса болғанша араластырып алғаннан кейін үстіне сливкімізді құйып, қоюланғанша араластырып аламын. Кремнің рецептісі міндетті түрде описанияда жазып қалдыратын боламын. Креміміз дайын болды, енді торттарымызды құрастырамыз. Осылай қойылықта дайын болды. Енді торттарымыздың арасына мен пропитка жағып шықтым. Тортымыз жұмсақ, әрі кремі тез сіңу үшін. Осылай кальсонның үшінде жинап, құрастырып алдым. Барлығын осылайынан құрастырып алғаннан кейін холодильникке міндетті түрде 2-2 жарым сағатқа қалдырып қоямыз. Кремі сәл қатыңқырап, бір келкі тегіс қылып жағып аламыз. Енді сыртқы крем дайындайын сыртын қаптауға. Ол үшін крем чиз, сахарный пудра және кішкене сливке қосып, бір келкі етіп араластырып алдым. Тортымызды кальсодан шешіп, жан-жағын жақсылап бір тегіс етіп, шпателдің көмегімен тегістейміз. Кені сыртқы кремі жақсы жағу үшін ішін әдемілеп тегістеп аламын.
Енді мешоктың көмегімен осылайынан айналдыра отырып, кремді жағып аламын. Бір келкі болу үшін, бір тегіс болып шығу үшін. Осылайынан жағып болғаннан кейін, шпателдің көмегімен түзулеп, бір келкі етіп тегістеп аламын. Тегістеп болғаннан кейін холодильникке тағы да 2-3 сағатқа қойып барып, оформлениесін қалауларыңша жасасаңыздар болады. Осы рецептімен сіздерде торт жасап, тәтті балдарыңызды тәтті тортпен қуантыңыздар. Сіздермен болған Динара, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.